Аты жөн айтудан бас тартқан бұл азамат зауыттың төбесі құлаған кезде қиранды астында қалған 10 жұмысшының бірі. Мойны омыртқасы орнынан қозғалып кеткен. Науқас қазір теміржол ауруханасының жарақат бөлімінде ем қабылдауда. Зардап шегуші зауыттағы оқиға шамамен түскі сағат 1-лерде болғанын айтты. Бетоншылар 14 метрлік биіктікте жұмыс жасап тұрған кезде өндіріс орнының төбесі ортасына түскен. Бетон құйып жатқан кезде сағат 1-лерде. Бетон құйып жатырмыз. Нижние балки у меня опалку снимки. Ты у меня кладок прям. Каска, монтажная будет сбервал. Чек безопасности. Позлажим шханы. Теміржол ауруханасына кеше зауыттан барлығы 7 адам жеткізілген. Сол күні кезекшілік еткен дәрігер Серік Бәйімбетовтің айтуынша, екеуі медициналық көмек көрсетілген соң үйлеріне қайтты. Төртеуі жансақтау бөліміне, бір адам жарақат бөліміне жатқызылды. Жұмысшылардың бірінің бас миы шайқалған, өзгелерінің бел, мойын омыртқалары сынған. На утро общее состояние. Бүгін таңертең жан сақтау бөлімінде жатқан 4 жігіттің жағдайларына қарап, оларды жарақат бөліміне ауыстырамыз деп шештік. Жалпы жағдайлары орташа. Өндіріс орындағы төтенше оқиға туралы еңбек инспекциясына зауыт басшылығы бүгін түске жақын хабарлаған. Еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Мерболат Райымқұлов зауыттың қауіпсіздік техникасы жөндегі инженері жіберген хабарламаны оқып берді. Ондағы мәліметтермен дәрігерлердің айтқаны екі түрлі. Зауыттағылар еңбек инспекциясына 5 емес, 3 адам ауруханаға жатқызылды деп хабар түсірген. Кеше сол 12:45-те ориентировочно болған жағдай дейді. Алло. Я айта беріңіз. Я 10 адам былай жарақат алған. Сообщение бойынша. Жетеуі первый помощь көрсеткеннен кейін теміржол больницасында үйлеріне жіберген. Үшеуі қазір больницада деп сообщениеде солай жазылып тұр. Рельс арқалық зауытындағы оқиғаның мен-жайын зауыт басшысының аузынан есту мүмкін болмады. Қабылдау бөлімінде отырған хатшы қыз Андрей Кузьмин жұмыс орнында жоқ деп жауап берді. Попробуйте после обеда перезвонить. Просто в данный момент нет никого, кто бы ответил на ваши вопросы. Зауытта орналған оқиғаның нақты себептерін еңбек инспекциясында құрылған арнайы комиссия анықтайды. Біз осы сообщениені алдық. Групповой несчастный случай болғаннан кейін біз қазір специально расследование өткіземіз. Опрос свидетелей, опрос очевидцев, жаңағыдай басшылардың опросын, жұмысшылардан опрос алып, ана жерде сүгіретке түсіріп, ана жерден жаңағы бәрін осмотр жасап, бәрін акт жасап, и соны 10 күннің ішінде біз служебный расследование бітіріп болуымыз керек. Ну, біз енді 10 күн по закону ғой. Негізінде 2-3 күнде жалпы бітіріп боламыз расследование. Сосын қорытындысын шығарамыз. Ақтөбе рельс арқалық зауыты облыстың ірі инвестициялық жобалары қатарына енген нысан Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамының қолдауымен салынып жатыр. Жоспар бойынша өндіріс орны осы жылдың бірінші жартысында іске қосылуы тиіс болатын. Гүлвира Сейтенова, Қанат Таспағанбетов, Жасан Жұбай, Тәулік.